Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдармандар, сіздер мектеп подкастын тыңдап отырсыздар. Бүгінгі подкастымыздың тақырыбы ғылымға алғашқы қадам. Ғылым үлкен жаңалықтарды бастайтын жол, ал сол жолдың алғашқы қадамы мектеп қабырғасынан басталады. Бүгін біз ғылым жолында алғашқы үлкен жетістікке жеткен мектебіміздің оқушысымен сұхбаттасамыз. Мектебіміздің 10 сынып оқушысы Нұрдана республикалық дарын ғылыми жоба байқауының аудандық, облыстық кезеңдерінен жүлделі орын алып, республикалық кезеңге жолдама алды. Республикалық кезеңде өз жетістігін көрсете отырып, алғыс хат иегері атанды. Ендеше Нұрдананы әңгімеге шақырайық. Нұрдана, алдымен жетістігіңмен құттықтаймыз. Өзің туралы қысқаша айтып өтсең. Рахмет, мен Базарбай Нұрдана Болатқызы, номері 97 орта мектептің 10 сынып оқушысымын. Менің өзім жайлы айтсам, негізінде хоббиім осы ғылыми жобамен айналысу. Рахмет, келесі сұрағым, ғылымға деген қызығушылығың қашан басталды? Менің ғылымға деген қызығушылығым негізінде кішкентай кезімде 2-ші сыныбымда жоғарғы сынып оқушыларымен бірге экскурсияға еріп барған болатынмын Күйік қалаға. Сол кезде тарихи нысанды көріп, ол жердегі жәдігерлерді көріп, қызығушылығым оянып, сол кезден бастап ғылымға деген қызығушылығым оянды. Керемет жауап. Рахмет. Ғылыми жоба тақырыбын қалай таңдадың? Ғылыми жоба тақырыбын таңдауда негізінде жетекшім екеуміз көп ойландық. Күйік қала туралы негізінде Күйік қаланың маңызын қарадық, Күйік қаланың ерекшелігін қарадық, және тарихи нысан болғандықтан біз тақырыпты Күйік қала тарихи нысанының ерекшелігі мен тарихи маңыздылығы деп қойдық. Өте керемет. Рахмет. Зерттеу барысында қандай әдістер қолдандың? Зерттеу барысында қолданған әдістерім кітапханаларға, музейлерге барып, сұхбат жасадым, ақпараттар алдым, және де ғылыми мақалаларды, ғылыми материалдарды пайдаландым, кітаптарды оқыдым, және де олар жинаған ақпараттарымды жинақтадым, талдадым, яғни жүйелеп осы жобама кіріктірген болатынмын. Рахмет. Тағы бір қызықты сұрағымыздың бірі, жобаға дайындалып қанша уақыт кетті? Негізінде мен 5-6 сыныбымда дайындалып, 7 сыныбымда зерттеу жобаларға қатысқан болатын. Және де сол кезде мен 2-ші орын алдым. Одан кейін келесі 7-8 сыныбымнан бастап 9-ші сыныбымда дарын республикалық ғылыми жобалар байқауына барған болатынмын. Яғни менде зерттеу жобама 2 жыл уақыт кетті. Өте тамаша. Аудандық кезеңде жүлделі орын алған кезде қандай сезімде болдың? Аудандық кезеңде жүлделі орын алған кезде өте керемет сезімде болдым. Себебі еңбектің ақталғанына қуандым, және де қаншама үлкен оның артында ізденістер жатыр, қаншама ұйқысыз түндер жатыр, көптеген ізденістің арқасында жүлделі орын алғаныма қуандым. Рахмет. Тағы да бір қызықты сұрақтарымыздың бірі, облыстық кезеңде бақ сынау қиын болды ма? Әрине, облыстық кезеңде бақ сынау өте қиын болды. Және де әр ауданнан жүлделі орын алған мен деген оқушылармен бақ сынасу өте қиын болды. Және де өте керемет жобалардың арасында бізде 2 кезең болды. Біріншісінде жоба қорғадық, екіншісінде тест тапсырдық. Облыстық кезең негізінде өте қиын болды. Керемет, әсер. Рахмет. Келесі сұрағымыз, ғылыми жоба қорғау кезінде ең маңыздысы не деп ойлайсың? Ғылыми жоба қорғау кезінде ең маңыздысы жобаның заңдылыққа сай жазылуы деп ойлаймын. Себебі жобада ғылымға негізделген, яғни ғылыми сөздер, яғни ғылыми материалдар болуы керек, және де дәлелдемелермен болуы тиіс. Яғни заңдылыққа сай жазылуы өте маңызды деп ойлаймын. Рахмет. Тыңдармандарға қызықты сұрақ деп ойлаймын. Республикалық кезеңге жолдама алған кезде кімдерге алғыс айтқың келді? Республикалық кезеңге жолдама алған кезде ең алдымен осы ұстаздарыма алғыс айтқым келеді. Менің жобама көмектесіп, дұрыс емес жерлерді түзеп, өздерінің кеңесін берген, және де соның ішінде ерекше өзімнің жетекшіме алғыс айтқым келеді. Әрдайым қолдау білдіріп, сенім білдіріп, бағыт бағдарын беріп, көмектесіп жүргені үшін. Өте
Өте керемет. Келесі сұрағымыз, алдағы уақытта ғылыммен айналысуды жалғастырғың келе ме? Әрине, ғылыммен айналысуды алдағы уақытта жалғастырғым келеді және де жалғастырамын деп отырмын, себебі менің таңдау пәнім, яғни мамандығым осы жобама байланысты. Рахмет. Тағы да бір қызықты сұрақтарымыздың бірі, өзің үлгі тұтатын ғалым бар ма? Менің үлгі тұтатын ғалымым бар, ол өзімнің ғылыми жетекшім Сайлау Асқар Қожагелдіұлы. Келесі сұрағымыз, ғылымға қызығатын оқушыларға не айтқың келеді? Ғылымға қызығатын оқушыларға айтатын кеңесім, ең алдымен өзіңіздің неге қызығатыныңызды білуіңіз керек, одан кейін үнемі ізденісте болып білімді кеңейту керек деп ойлаймын, және де содан кейін ең бастысы осы еңбек пен ізденістің арқасында жетістікке жетуге болады. Нұрдана, сұхбатыңа көп рахмет. Құрметті тыңдармандар, бүгін біз ғылымға алғашқы қадам жасап, үлкен жетістікке жеткен мектебіміздің оқушысы Нұрданамен таныстық. Оның аудандық және облыстық кезеңдерде жүлделі орын алып, республикалық кезеңге жолдама алуы үлкен еңбек пен табандылықтың нәтижесі. Бұл жетістік тек Нұрдананың ғана емес, сонымен қатар оны қолдаған ұстаздары, ата-аналары және жалпы мектебіміздің үлкен мақтанышы деп айта аламыз. Осындай табыстар басқа оқушыларға да үлкен мотивация бола алады. Ғылым жолы оңай емес. Ол көп еңбекті, ізденісті және сабырлықты талап етеді. Бірақ дәл осындай талпыныстар арқылы адам өз мүмкіндігін ашып, жаңа биіктерге жете алады. Бүгінгі Нұрдананың жетістігі соның айқын дәлелі бола алады. Құрметті оқушылар, егер сіздерде де қандай да бір сұрақ, идея немесе зерттегіңіз келетін тақырып болса, оны жүзеге асыруға қорықпаңыздар. Ғылымға деген әрбір қадам болашақтағы үлкен жетістіктің бастауы болады. Сіздер ғылымға алғашқы қадам подкастын тыңдадыңыздар. Бізбен бірге болып, ғылым әлеміне бір қадам жақындағандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше.